Майкайналдын шахтасына кулаган куткаруучулар әле табылмады. Издеу жумыстары токтоосу жүрүп жатыр. Казакстан Республикасы төтөнчө жагдайлар министрлигинин маалыметинше опурылган жерден оттегі баллоны, тыныс алуу аппараты жана куткаруучулардын сөмкеси табылган. 66 метрлік тереңдікке шағын экскаватор түсірілген. Ол жерді қазу жұмыстармен айналысып жатыр. Экскаватор машинесін сақтандыратын арқан тартылған. Ұзындығы 4 километр болатын альпинистік арқан бойымен өзгеде құтқарушылар шұңқырға түскен. Қазір дейтін орында іздеу жұмыстарын өткізіп жатырық. Ауыр техникамен шұңқырдың бір шетіне аппарель төселді және сақтандыру кабелі бойынша шағын габаритті экскаватордың түсуі қамтамасыз етілді. Автобустың болжамды орналасқан жерінде қазба жұмыстары жүргізілуде. Жұмыстарды жүргізу тау жыныстарының тұрақсыздығына және пайда болған шұңқырдың астындағы бос орындарға байланысты. Топырақтың үнемі қозғалуы және сырғалауы қиындайды. Бұл жер тым тік болғандықтан жердің опырылу қаупі басым. Десе де құтқарушылар асқан сақтылықпен автобусты іздеуді жалғастырып жатыр. Жұмыстар қиын жағдайда жүргізілуде. Қасқан барлық мамандардың өміріне үлкен қауіп төндіреді. Автобустың болжамды орналасқан жерінде бос орындардың болуы мүмкін. Сондықтан іздеу жұмыстарын жүргізу кезінде қайта құлау қаупі бар. Оқиға орнында 145 адам мен 53 техника жұмыс істеуде. В том районе, где мы делаем разрезную траншею. Автобус жатқан жер бұрын үлкен қазандық болған, іші су болыпты. Осы аумақтағы тас топырақты аршу қиындық тудырды. Біраз уақыт осы бөгет бізді ұстап қалды. Қазір экскаватор 4 метрлік ор қазып жол салады. Содан түнге дейін біз бұл жерді топырақтан тазалайтын боламыз. Одан кейін жұмысты құтқарушыларға тапсырамыз. Это тоже нас немного задерживало в работе. Қазір шахтада жерасты жұмыстары тоқтаған. Жазатайым жағдайда тергеу апаттың себебін анықтау бойынша арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Нақты себептері алдағы аптада белгілі болады деп жоспарланып отыр. Өзгеріс Қонар, Ертіс ақпарат.